Армысыздар, ардақты домбыра телеарнасының көрермендері. Эфирде қолөнер шеберлері бағдарламасы. Бағдарламаның бүгінгі кейіпкері дәстүрлі әнші, домбыра аспаптарын жасайтын шебер Күршім ауданының тумасы Тұрғанбаев Әділ Білялұлы. Дәстүрлі ән мен ұлттық аспаптар жасау кәсібін бірге ұштастыра білген шебер бойына бұл өнер қалай берілгендігі жайында өнер иесінің өзінен есте отырыңыздар. Арғатамыз Тұрғанбай ақсақал шебер болған кісі, енді ол кісі етікші болған адам, ағаштан үй салған. Сондықтан жаңа ғана бүгі мен өзі Күршім өңірінің тумасымын, Күршім ауданының. Аягөз деген аудан бар, енді білесіздер. Сол Аягөз мен Күршім арасы енді бір 500 шақырымдай болатын шығар. Енді соны ол жақтан кеп, сол етік үшін келгенде қарағанда әжептәуір танымал шебер болған сияқты ол кісі. Бірақ енді жаңағы кеңес үкіметінің жаңа саясатымен әгі репрессия кезінде ертерек кетіп қалған ол кісі. Сонда шебер болған кісі екен ол кісі. Сосын өзіміздің апамыз, ол кісіні мен көрдім. Ол кісі өзі дінге жақын, совет үкіметі болса да оразасын ұстап, тығып оразасын ұстап жүретін кісі болатын. Көп дастандарды білетін, жақсы ертегісі, шежіресі, жыршыл адам болатын, өзі жырлап отыратын, әндетіп жыр айтып отыратын. Ол кісі шебер адам болатын. Мынау Ұлы Отан соғысы кезінде 41-45 жылдары ол кісі жаңа үкіметтің тапсырысыменен тон тігеді екен. Кезінде де кеңес үкіметінде бір ақ тондар болып еді ғой. Соны тон тігетін кісі екен. Кейде бір үлкен бір тапсырыстар болған кезде таң атқанша бір түн тігіп тастайтын дейді шешімдер айтып отыратын. Бас бармағын тырнағын алмайды екен, бас бармағын тырнағын өшіріп қояды екен. Сол жаңағы иленген енді дайын терін әкеледі ғой, сол жаңағы қарында ұстамайды дейді. Ана кісі жаңағы саусағымен тырнағымен жаңағы тіліп жібереді дейді. Енді тіліп жібермейтін шығар, бірақ енді сонымен із салатын болу керек. Енді әр шебердің өзінің бір технологиясы дейді ғой, технологиясы бар ғой. Енді өзім әкемді Білял ақсақал, ол кісі де ағашты өте жақсы таныған кісі болатын. Қай ағаш қалай өседі, қай жерде өседі, оны қай уақытта кесу керек, жаңағы айырдың сабы деген сияқты, балтаның сабы, арбаның кейбір тетіктерін өзі кісі ол жасай беретін. Енді сол шешеміз де шеберлікте жақын адам болды. Енді апамыз жақтық, енемізден үйренген болса керек. Енді ол кісі жерсен марқұм кеткенше жаңа смашинен түспеген кісі, кесте тігетін. Енді кейінгі өзім ағам да суретші, ол кәсіби суретші. Енді ана біраз кеңесі уақыты құлаған кезде бір жаңағы аумал төкпіл заман болған кезде, сол кезде қазіргі заманда суретшілерді көп керек болмай қалды ғой. Енді сонымен тастап ол кісі қазір енді жаңағы қызмет жағына кетіп қалған. Жалпы енді қаннан тарап тұр ғой, енді бір ажағымызда бәрімізде бар шеберлік. Домбыра жасалу барысы мен оның сапалы болуы өздеріңіз білетіндей әрине ағаштың түрін дұрыс таңдаудан басталады. Әділ шебер шетелдерде өсетін ағаштармен қатар аспап жасау үшін өз елімізде өсетін жаңғақ ағашын кеңінен пайдаланатынын айтты. Қазақта бір сөз бар, жігіттің жақсысын ағашыдан, үйдің жақсы ағашынан дейді. Сол сияқты бұл енді домбыраның ағашқа байланысты. Егер де ол текті ағаш болатын болса, бұның да тектілер болады, ағаштың қымбат ағаш болады. Енді ол Алланың жаратқан өсімдігі, Алланың жаратқан ағаш болған соң онда тексіз дегім келіп тұрған жоқ. Ағаштың жаманы жоқ қой. Ол әр ағаштың өзінің осы өмірде орындайтын миссиясы бар деген сияқты, орындайтын өзінің миссиясы бар. Сондықтан енді ағаш неғұрлым қымбат болатын болса, мына экватордың бойында өскен ағаштар, палисандр дейтін қызыл ағаштар, мына Индияда өскен ағаштар жақсы сапалы дыбыс бере алады. Енді оған біздің Қазақстанда кемдік жер жоқ ешқандай.
біздің өзіміздің жаңғақ жаңағы жұмыс істеуге өте ыңғайлы ағаш, көмбіс ағаш, ол енді ол да қасиетті ағаш қой жаңғақ дегенімізде. Дыбыс жақсы беріледі, жұмыс істегенде көп қиналмайсыз, көмбіс келеді, жаңа бетіне жаңа қазалмаш үшін жаңа шпон салады ғой. Оның өзінде арықтың шпонынан салғанда оның да өзінің бір жақсы ыңғайлы жерлері бар. Көп көшедайды, көп қазала бермейді. Бұл енді біздің Қазақстанда ағаштар. Қарағаш дейді, оны да көп пайдаланамыз. Біздің өзіміздің Алтайдың шыршасы, іздеп қарап жүрсеңіздер, сол Алтайдың шыршасынан жақсы шыршалар табуға болады. Жаңа өзектеріне байланысты. Ағаштың түрін алыстан танитын болса, кей кезде қызықты сәттерге де тап болатынын айтып өтті. Кейбір кездерде болады, біреулер болмайтын жерден бір отын кесіп жатса, бір ағашты көріп қоясың да тұра жүгіресің. Енді ол ағаштың өгісіге ешқандай құны жоқ, оның отынға, самбұрынға немесе пешке тығайын деп жатыр да, соны әлгі жатып кеп жабыса қаласың әлгі ағашқа. Өйткені енді ол ағаштың енді сыртынан шебер болғансаң, көп ағаштарды байқап жүресің ғой, өсіп тұрған жерден байқап жүресің. Сондықтан ол ағаштың қандай екенін білесің де, ол ағаштан қандай домбыра шығатынын. Сонда бір қызықты жағдайлар болады, енді ол кісі таң қалады, не қыласың одан деп. Бірақ соған жетіп кеп жабыса, сол алып кеп, енді оны кептіріп, оның кептірген процестері бар. Өзі еркімен кебу керек, жаңағы зорлық қылмай. Әділ ұстаның шеберханасында жасалатын домбыра түрлерімен таныс болыңыздар. Мына домбыра арқа дәстүрінен жасалған домбыра, қалақ домбыра дейді. Бұның бір ерекшелігі жаңағы үлкен қатты қағазға түтіп бере алады. Деп жібереді арқаның қағасында. Бұл енді мойны шиеден жасалған, мойны енді бұл бір тек тағаштардың бірі. Арты жаңағы артқы шанағы. Бұл енді осы Алтайдың қарағашы, беті әрине шырша. Бұны Жетісуда жақсы пайдаланады бұны, Жетісу мектебі де. Дейді Жетісу. Енді осы Алтай өңірінен 3-7 домбыра. Бұл енді бұны қазір көп орындаушылар да қалмады. Бұны енді қазір көп өз орындаушыда қалмай баратыр, бұл бір зерттейдін аспаптың бірі болып тұр. Қазір жарқын шәкірім ағамызды кетіп қалды өткенде. Стройын өзгерді, біз ансамбльге қосып жатырмыз қазір. Қасыңда бір болатын, жасысаң сыңғалатын, жабанда жаяу бұғалысаң, аямас мінген атын деген сияқты. Сонымен қатар шеберханада қазіргі заманауи эстрада бағытында көп қолданысқа ие домбыраны да кездестірдік. Мына домбыра туралы айтқым келіп тұр. Бұл енді қазіргі заманның талабына сай домбыра деп тұрмыз. Енді өйткені домбыра қазір бір жақсы дүниесі, мынау эстрадаға жақсы кірді домбыра. Эстрадан үлкен бір орнын алды. Сондықтан бұның жаңағы азвучкасы дейді. Дыбысын шығару үлкен сахнаға кейде бір проблемалар болып жатады. Өйткені жеке микрофон қою керек. Сол үшін мынау қазір гитарыны мына пьеза датчик дейді, сонымен қойылған дүниелер. Мына қосымша бет, бұны ең бірінші
Мағауия Қамзин ағамыз жасаған болатын, ол кісі атақты күйші, осындай қосымша бетті. Бұл енді мына тақтайында осы көп болмайды бұл жерде. Сондықтан сондай ойымен істелген домбыра қазіргі ансамбльдерге, естрадный орындаушыларға арналған домбыра. Ал мына домбыра түрі баршамызға таныс, кеңінен таралған қазан домбырасы. Енді бұл қазан домбыра, бұл енді көп сұранысқа ие домбыра, көп мектепті ала береді, күйші талады, әнші талады. Бұл енді басқа домбыра қарағанда жарнамасы өте жақсы домбыра бұл. Бұл арнайы істелген домбыра, мынау даусы төмен әншілерге, баритон әншілерге жасалған домбыра болатын. Оның өзінің бір жасалық құпиялары бар. Бұл төменгі дыбыстарға тартуға болындай дыбыстарды көтереді. Жиырма бес оу қошаман болай, қайтып келбес оу, дүниеге бұғабу адам қолдар. Тұла бойына берілген өнерді дамытып, оны шыңдау мақсатында болашақ өнер иесі үшін әрине ұстаздардың да атқаратын рөлі өте көп. Ұстаздарым осы деңгейге жеткен, білмеймін, мен қаншалық деңгейге жеткенін білмеймін, бірақ ұстаздарыма ризамын, ұстаздарым өте көп. Сол мектеп қабырғасынан бастап, өзім жеңгем, осы әнге баулыған жеңгем мен ағам Зибәгүл Еділ. Кейіннен аудандық мәдениет үйінде жұмыс істедім. Ондағы ұстаздарым Еркін Қыдырханов, Жомарт Әміренов деген жақсы ұстаздарым болды. Бірге жүрдік. Шәкірхан Тойбаев. Кейіннен Семейдің Мұқан Төлеубаев атындағы колледжін оқыдым. Ол жердегі ұстаздарым Мәдениет Ешекей, қазақтың бір тума, бір мектепті өзің жолын салып кеткен тамаша әнші ағамыз, атамыз десем де болады ол кісіні. Болат Сыбанов, Тұрсын Қазырахим, 2-3 жыл ғана болды ол кісі марқұм болғанында. Өте тамаша композитор, осы дәстүрлі ән өнеріне ән шығарған соңғы композиторлардың бірі. Дауыл Хайруллин, Келдемей өлмес өкіп. Кейіннен Алматыға консерваторияға барған кезде Қайрат ағам өзімнің бой босынып, халық әртісі, профессор. Ол кісі әлі дәріс беруде Астанада. Ұстаздарымдан тек әнді ғана үйреніп қана қоймай, ол кісілердің өмір сүруі, адаммен араласуы, ең бастысы кім болсаң ол, ең бастысы адам болу ғой. Ол кісілердің елге сыйлы адам, өздері елдің ортасында өзін-өзі ұстай білуі, сахнада ұстай білуі, ән қоржындары, күй қоржындары, жалпы ол кісілер қарыздармын. Сондай үлкен тұлғалардың алдында дәріс алып, сол кісілерден сабақ алып, ән үйреніп, күй үйреніп, сол кісілермен бірге дәмдес, бірге жүргенімді сол кезде мақтан тұтам, қуаныштымын. Ұстаздарынан алған ілімін шыңдап, қазіргі таңда өзі шәкірт тәрбиелеп отырған ұстаздың әрдайым ізбасарларына беретін ақыл кеңестері де бар. Марқұм Жәнібек Пермевтің ана өмір толғау деген термесі бар еді. Сонда адам боп келдім дүниеге, адам боп келсем тілегім дейді. Мен енді бұл өнер адам болғаным, мен енді қазір ұстаздықпен айналысамын ғой көбінде. Шәкірттер білейін. Енді бәрін әнші болып кетуі мүмкін емес сахнада жүруі. Оның кейін ұстаз болуы мүмкін, тіпті болмаса басқа салаға кетіп қалуы мүмкін. Жаңа мен сол балаларыма айтарым, кім болсаң ол, ел алдымен адам бол.
Енді өнер адамына келетін болсақ, мысал үшін композиторды алсаңыз, сазгер композиторды алсаңыз, оның жүрегі таза болмаса, одан жақсы әнші болуы мүмкін емес ау. Сол сияқты әншінің де, күйшінің де міндеті тура сондай ақ. Таза жүректен таза әуен шығады. Таза жүректен таза өнер туындысы туады. Менің пайымдауымша солай. Сіздермен бірге болған Саяна Жолдас, Әділ Шеберден сіздерге қонақ кәде болсын. Өмірген ай ерте туып ай, асық өскен ай, дүниеген ай адам қонақ, дүния итінің көш Ер тобы бай, ел қорғағадай, ата-бабам ау, бұл күндің айы зау жатыр, дүнияй тоз әңгіш Бес оғайтайын адылы, дүнияй келмес ай.